иә сәлем сәлем достар қазір бір минут иә тақырыпты бастамас бұрын бізге міндетті түрде лайк қойыңыздаршы өтініш себебі бұл қазақ контентін міндетті түрде көтеру керек ендеше біз бастаймыз бүгін өте қызықты тақырып болады рейхстагқа ту тіккен қазақ рахымжан қошқарбаевтың естелігін сіздерге айтып беретін боламын 1947 тоғыз жылы әскерден босап елге келдім тиісті жұмысымды істеп жүріп жаттым сондағы таңғалғаным өзіміздің қалам елері арасынан орталық газеттер осы жігіт туралы 1945 жылдан бері жазып жатыр ғой сол оқиға қалай болды екен ә, бізде білейікте деп сұраған бірде бір жанды кездестірмедім сөйтіп арада 10 жылға жуық уақыт өтті дей келе рахымжан қошқарбаев бауыржан Амомышылымен кезескен туралы былай деп жазады 1956 жылы атақты бәукең бауыржан момышылы әскери қызметтен босап алматыға келіпті деп естідім жұмыстан қолым босамай әні міне деп жүріп 1957 жылдың аяғында қой деймін ә, сәлем беруге бардым жақсы қабылдады Тастархан басында айтылмаған әңгіме шертілмеген сыр қалмады кетерімде қайда кімнің қарауында ненде қызмет істейтінді жазып алып қойды көп кешікпей мынандай әңгімені құлағым шалды Өзіміздеп деп барған сол бәукен, әр уағынан айналайын бауыржан ағам қазақстан жазушылар одағындағы үлкен жиынға барғанда сөз алыпты да бізде осындай адам бар оны білмейсіңдер көрмейсіңдер ол исторический человек деп әлдегімдерге қатты айтқан екен достар бауыржан атамыздың сұсты, -түр, сұсты түрмен өлдеген дауысы көз алдымызға келді ғой иә содан бір күні мені журналист республикалық Лениншыл жас газетінің жауапты хатшысы кәкімжан қозыбаев іздеп келіп сөйлесті кейін оның газеті 1958 20 жылдың 20 февраль күні соңында рейхстагқа ту -түкен қазақ деген көлемді очеркі басылды бұл республика баспа сөзінде мен жайында шыққан тұңғыш мақалайды міне достар осындай тамаша естеліктерге қалай лайк баспайсың осы видеоны тез арада рек, рекке шығарамыз және міндетті түрде достарымызға жібереміз таныстарымызға жібереміз басқа елдерде достарыңыз түрсе оларға да жіберіңіз себебі біздің батыр ұлдарымыз туралы халық қарман туралы рахымжан қошқарбаев туралы барлығы білу керек осындай естеліктерден сыр шертіп жүріңіздер бізге лайк қойдың паңыздар.